Ал Кашмирде Үндістан мен Пәкістан әскерлері арасында атыс болды. 8 адам өліп, 20-дан астам жарақат алған. Оқты бірінші болып кім атқаны белгісіз. Ал Үндістанның қорғаныс министрлігі қарулы қақтығыстың Пәкістан тарапынан жіберілген снарядқа жауап ретінде жасалған айтып отыр. Айта кетейік, Кашмир Үндістан түбегіндегі даулы облыс. Үндістан да, Пәкістан да оны өз жері деп санап келеді.